Тіршілік тұтамдап таусылады. Бүгін күллі Қазақ тақиялы періште атап шексіз құрмет қошеметке бөлеген Әлімғазы Райымбеков атамыз өмірден өтті. Аты аңызға айналған актер, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Алматы облысының құрметті азаматы 85 жаста еді. Бүгін сенің туған күнің, мамаңның саған не келгенін көрсең. Міне, киіп көр. Дәп-дәл. Бах, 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 бах. Қасиетті ақ тақия атын аңызға айналдырды. 33 жасында өнермен өмірдегі апасы Әмина кигізген еді. Содан шешпепті. Шәкен Аймановтың фильмі де тағдыр шешті туынды болды. Әлімғазы Райымбековтың тақиялы періште атанғанына 52 жыл. Енді лай қаныма сіңіп кеттесім болады. Әлімғазы Сумағұлұлы Көксудың тумасы, ауылда туып, ауылда еңбек еткен, тау тұлғалы тракторшы жігіт, балуан, Шәкен Аймановта бітім болмысын бағалапты. Ән қанатында қилы кезен, қан мен тер, көгілдір таксисінді 16 фильмге түскен. Елеулі екеуі Қажымұқан мен Тайлақ образдары. Қажымұқан рөлі қиын болды ма, жоқ тақиялы періштенің рөлі қиын болды ма? Жоқ, енді анда күрес қой. Өзіңіз балуан болғаннан не қиын емес? О, қиын емес. Мында аздап қиналдым, сценарийді көп оқыдым. Сіздіңген бар айнаның алдына сөйлейді кинодар. Шәкен аға айтады, былай жаса, былай жаса дейді. Тақиялы періштеге түскенде актер 4 баланың әкесі болатын. Жұбайы Гүлжауар екеу кейін, 5 ұл 5 қыз тәрбиелеген бақытты жұп болды. Бойдақтығы кинода өмірлік махаббатымды о бастан тапқан жолды жігітпін деп әзілдейтін. Ақпан айында әскерден келдім. Содан органда істедім. Органда істеп. Содан мынау Шобараға, Шойы жалау деген жерге бардым. Үйген тас ауданына. Сол жерде жолдасымды кездестіріп, енді любов санау взгляд десем артық айтпағандық болар. Ой, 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 бір көргеннен қашып болған екенсіз. Бір көргеннен қашып болып, сол Құдайға тауба, сол 58 жылы қазан айында үйлендік. Қазақ атам айтқан, оның ішінде отау иесі деп. Әлімғазы ата қартайған шағында да өнерден қол үзбеді, киноға түсті. Жетісу телеарнасындағы әлеуметтік роликтерге қатысты. Қоғамдық өмірде белсенді болды. Аймақтағы тағылымдық тәлімдік шараларға ат салысты. Өнеге өсиет айтты. Аузы дуалы болатын. Батагөй қария айналасын құтайтып, орта толтырып жүретін. Биыл 1 желтоқсанда ғана 85 жасқа келген еді. Кеңсіз, жүрегіңізде кең. Арашан шын ниетпен шын былай қыласпен бата бересіз арашан. Бұл кадрлер осыдан 45 күн бұрын ғана түсіріліп еді. Әлімғазы ата күйлі қуатты болатын. Ел жұртты коронавирустен сақтануға үндеп, амандығына ат салысып жүрген еді. Амал не? Індет құрығына өзі де ілінді. Ел жүрсең, тоқ жүресің дей. Алла айтқан ғой, сақтансаң сақтайым деп. Айналайын халқым, сақтаныңыздар. Сақ болыңыздар, өздеріңіз, көздеріңіз. Жазмыштан озмыш жоқ. Тақиялы періштесінен айырылған қазақ халқына қайғыра көңіл айтамыз. Әлімғазы атаның жарқын бейнесі, ағеділ баталары қашанда сана сандығында сақталмақ. Халқым, армандарыңыз абзал болсын, алдарыңызда ақ жол болсын. Тәңірім көктемде берсін, көктемде көктеніп талаптарың көкке өрле берсін. Дәурендерің сәнді болсын, ғұмырларың мәнді болсын, таңдарың азанды болсын, үйлерің қазанды болсын. Шаңғырықтан шат күліп, дазырғыңыз жүр селіп, ғай бірен қылық күшілтен қорғап қоршау жүрге Алла нәсіп етсін, Алладан тілеген тілектерін қалқым қабыл болсын. Оу, мен.